Сәлеметсіздер ме, құрметті 6 сынып білім алушылары. Бұл видеода біз сіздермен математика пәнінен 1-90-дағы алғашқы жиынтық бағалауымызға шолу жасайтын боламыз. 1-2 нұсқаны бірге қарастырамыз. Әр есебінің шығарылу жолына жеке-жеке тоқталатын боламыз. Видеоның соңына дейін мұқият қараңыздар. Ал 1-ші нұсқаны бастайық. Ең алғашқы есебі бізге пропорция берілген. Осы пропорциядағы сандарды пайдаланып, басқа неше пропорция құрастыруға болатынын табыңыз және оларды жазыңыз дейді. Бұл есеп үшін 2 балл беріледі екен. Пропорцияны көшіріп жазып қойдым. Берілген пропорциядан жаңа пропорция құрудың әдістерін сіздермен танысқанбыз, бәріңіз білесіздер деп ойлаймын. Ұмытып қалғандар, барлық қайталау керек тақырыптарды мен видеоның описаниясына қойып қоямын. Міндетті түрде қайталап дайындалып алыңыздар. Енді бұл жерде бір-бір айтып шығайын. Шеткі мүшелерін ауыстырамыз, ортаңғы мүшелерін ауыстырамыз. Одан кейін шеткі әрі ортаңғы мүшелерін ауыстырамыз. Келесінде оң және сол жағын ауыстырамыз. Осы оң солы ауысқан пропорцияның шеткі мүшелерін, ортаңғы мүшелерін және ортаңғы әрі шеткі мүшелерін ауыстырып жаңа пропорциялар құрамыз. Сіздер кем дегенде 4 пропорцияны толықтай дұрыс құрып алсаңыздар, 2 балды ала аласыздар. Енді мен толық жазып шығамын, мұқият қарап отырайық. Бұл жерде естеріңізге сала кетейін, берілген пропорцияның шеткі мүшелері 3,7 мен 46 болып тұр, ал ортаңғы мүшелері 23 пен 7,4 болып тұр. Осыларды ауыстырып отырып, жаңа пропорциялар құрамыз. Толықтай 8 түрлі пропорцияны жазып шықтық, демек бірінші есебіміз аяқталды. Келесі екінші есеп, қараңыздар, шарты 48 кг картоптан 9,6 кг крахмал алынады, 57 кг картоптан неше кг крахмал алынады дейді. Берілген мәтіннің қысқа шартын жазып алдық, бұл бізде тура пропорционалды тәуелділікке мысал болады, демек стрелкаларын қоятын болсақ, екеуін де бір жаққа қаратып қоямыз. Өйткені қанша картоп көп болса килограммы, соншалықты одан алынатын килограмның да салмағы ауыр болады. Енді пропорциясын демек, сол күйі арасына бөлшек сызығын қойып, жазып алайық. Пропорциямыз дайын. Енді осы пропорцияның негізгі қасиетін қолдана отырып, 48-ді x-ге көбейтіп жүреміз, ал 57-ні 9,6-ға көбейтеміз. Есептеуге асықпаңыздар, осы жерде біз не істейміз? Әрине алдымен қысқартуды орындап алуымыз керек. Бұл жерде қысқарады 9,6 мен 4,8, 9,6 орнында 1 қалады, ал 48-дің орнында 5 саны қалады. Демек бұл жерде x тең болады екен, 57-нің 5-ге қатынасы. Немесе оны аралас сан түрінде жазатын болсақ, 11,5, ол аралас санымызды ондық бөлшек түрінде жазып болғанымыз. Барынша стандарт түрде жазған боламыз. Өлшем бірлігін ұмытпаңыздар, килограмм. Есептеп жауабын таптық, демек екінші есебіміз де аяқталды. Ары қарай үшінші есеп. Велосипед доңғалағының диаметрі беріліп тұр екен, ол 50 см-ге тең. Велосипед доңғалағының 30 айналым жасағанда неше метр жол жүреді? Соны анықтауымыз керек екен. N тең 30-ға анықтауымыз керек біз жүретін қашықтығын. Бұл жерде біз шеңбердің ұзындығы формуласын қолданамыз. Мына жерге сіздердің естеріңізде қалу үшін формуласын үлкен қылып жазып қояйын. Егер диаметрі беріліп тұрса, біз пи санын диаметрге көбейте салатын едік. Ал осы формуланы қолданып, ұзындығын есептеп бастайық. Пи дегеніміз, қараңыздар, мұндағы деп беріліп тұр, 3,14-ке тең. Бұл тұрақты сан сіздердің естеріңізде қалды деп ойлаймын. Көбейтеміз 50 см-ге.
Тез-тез баған түрінде есептей қоясыздар. Мәні 157 сантиметрге тең екен. Бұл біздің доңғалағымыздың ұзындығы болып тұр. Демек оның толықтай бір рет айналып шыққандағы басып өткен жолын есептеп алдық. Ал біз анықтауымыз керек, дәл осы мәнді 30 рет айналып шыққандағы, демек 30-ға көбейтіп жібереміз. Есептейтін болсақ, 4710 сантиметрге тең болады екен. Енді сантиметр күйінде қалдырмайық. 47,1 метр деп өлшем бірлігін ауыстырып қойғанымыз дұрысырақ. Келесі 4-ші есеп. Жер бетіндегі 230 километр арақашықтық картада 4,16 сантиметрге сәйкес келеді. Осы картадағы 0,164 дециметр кесіндіге жер бетіндегі неше километр арақашықтық сәйкес келеді? Масштабын табыңыз дейді. 4 балдық есеп екен. Масштабқа берілген есеп, оның да формуласын жазып қояйын, қараңыздар. Масштаб табуымыз үшін, естеріңізде бар деп ойлаймын, картада берілген өлшемінің нақты өлшемге, яғни жердегі өлшемге қатынасы еді. Енді біз бірінші кезекте масштабын есептеп алайық осы формула арқылы. Біздің жағдайда картада ол 4,16 сантиметрге тең болып тұр. Ал 230 километрді сантиметрге айналдыруымыз керек. Оны да білесіздер, артынан 5 нөлді санап тұрып, тіркеп қойсақ жеткілікті. Демек, бізде бұл сан 23 миллион болады екен. Қатынас түрінде жазып алдық. Енді қысқартатын болсақ, біз 4,16 мен мына жерде тұрған 23 санын қысқартып жүрейік. Сонда алымында қалады бір саны. Ал бөлімінде 23-тің орнында 5 қалады, соңынан нөлдерін тіркеп жазып қоя саламыз. Масштабын тауып алдық. Енді келесі дәл осы картадағы 0,164 дециметрдің нақты арақашықтығын табуымыз керек. Онда жазып аламыз. Осы масштаб, бізде формуланы қолданатын болсақ, масштабтың мәні беріліп тұр. Оны жазып аламыз. Тең болады. Дециметрді де міндетті түрде ауыстырып алайық өлшем бірлігін. 0,164 дециметріміз бізде сантиметрге айналдыратын болсақ 6,4 сантиметрге тең болады. Сантиметр түрінде жазып алғанымызды алып келіп картадағы мәні, яғни алымына жазамыз. Бізге нақты өлшемі жердегі арақашықтық белгісіз, оны x деп белгілеп аламыз. Енді бұл жерде x тең болады 6,4-ті 5 миллионға көбейткенімізге. Есептейтін болсақ, 6,4-ті жай ғана 5-ке көбейтіп алыңыздар алдымен. 32-ке тең болады екен. Соңынан 6 нөлін тіркеп жазып қоя саласыздар. Сонымен жердегі арақашықтығы сантиметр арқылы шықты. Бұл өлшем бірлікті біз километрге айналдырып қойғанымыз, стандарт түрге келтіргеніміз болады. Қараңыздар, соңынан санағанда 5 нөл бізге 1 километрді беретін еді, демек бұл 320 километрге тең деген сөз. 4-ші есебіміздің де толықтай жауабын жазып шығарып біттік. Осымен 1-ші нұсқаның барлық есептерінің шығарылу жолын қарастырып біттік. Сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге қалдырыңыздар. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Ары қарай 2-ші нұсқамызды жалғастырайық. 2-ші нұсқаның да алғашқы есебі пропорциядан жаңа бірнеше пропорцияларды құрып, оларды жазу екен. Берілгенін көшіріп алайық. Жаңа пропорция алу әдістерін бұл жерде де бір қайталаймын. Сіздердің естеріңізде қалу үшін шеткі мүшелерін ауыстырамыз. Одан кейін ортаңғы мүшелерін, келесінде шеткі әрі ортаңғы мүшелерін орнына ауыстырамыз. Ары қарай оң және сол жағын ауыстырамыз пропорцияның. Дәл осы соңғы пропорциямыздың енді шеткі мүшелерін, ортаңғы мүшелерін және шеткі әрі ортаңғы мүшелерін ауыстырамыз. Ал бастайық. Осымен өзімен қоса 8 түрлі пропорция жаздық. Сіздер ең болмағанда 4-еуін шатастырмай жазып алатын болсаңыздар, 2 балды толықтай алуға мүмкіндіктеріңіз бар. 1-ші есебіміз аяқталды. Келесі 2-ші есеп
Станокта сағатына 108 бөлшек даярланса, тапсырма 5 сағатта орындалады. Осы станокта сағатына 60 бөлшек даярланса, тапсырма неше сағатта орындалады дейді. Бұл есебіміз пропорционалды тәуелділікке мысал болады екен. Қысқа нұсқа шартын жазып алайық. Енді қараңыздар, бұл жерде бір шаманың кемуі екінші шаманың артуына себеп болатын болса, бұл бізде кері пропорционалдық болатын еді. Стрелкалардың бағыттарын екі түрлі бағытта қойып алдық. Демек енді біз пропорциясын құруда мұқият болуымыз керек деген сөз. Сол жағының қатынас түрін өзгерсіз жазып алдым. Тең. Енді екінші оң жағындағы пропорцияның қатынасын өз ара орнын ауыстырып жазамын. Бұл бізде кері пропорционалды тәуелділіктің ең маңызды бөлігі еді. Естеріңізде қалсын. Бақылауда мұқият болыңыздар. Ал енді есептейік. 60x тең болады екен 108 бен 5-тің көбейтіндісіне. Әлі ештеңе есептемей тұрамыз. Бұл жерде 60 саны оң жаққа бөлу ретінде жазылады да, қысқартуды орындауымыз керек болады. Қараңыздар. 5 пен 60 қысқарады, 60-тың орнында қалады 12. Демек x тең 108-дің 12-ге қатынасы жауап 9-ға тең болады екен. Өлшем бірлігі сағат. Жауабын таптық. Демек, бұл есебіміз аяқталды. Жалғастырайық. Үшінші есеп. Велосипед доңғалағының диаметрі 40 см-ге тең. Велосипед доңғалағы 35 айналым жасағанда неше метр жол жүреді дейді. Және бұл жердегі пидің мәнін сіздерге естен шығып қалмау үшін жазып қойған екен. N айналым санын жазып қояйық. 35 рет. Анықтауымыз керек. Біз ара қашықтықты С әріпімен белгілейміз. Естеріңізде қалсын. Оның формуласын жазып қоямын. Үлкен ғып, көз алдарыңызды бірден еске түсетіндей ғып. Егер диаметрі берілсе, пи көбейтілген D формуласын қолданамыз. Немесе есепте өзгеріс болып, егер радиусы беріліп тұратын болса, онда 2 пи R формуласын қолдансаңыздар да болады. Ал есептейік. С тең болады екен. Пидің мәні беріліп тұр 3,14-ге тең. Көбейтеміз диаметрі 40 сантиметрге. Тез-тез баған түрінде есептеп жіберіңіздер. Көбейтіндіміздің мәні 125,6 сантиметрге тең болады екен. Бұл біздің дөңгелектің толықтай бір айналымды жасаған кездегі жүріп өтетін ара қашықтығы. Енді дәл осы мәнді біз көбейтуіміз керек екен 35-ке. Өткені 35 рет айналғандағы ара қашықтық керек бізге. Жазып алдық. Ал есептейік. Мәні 4396, өлшем бірлігі сантиметрге тең болды. Енді бұл жауапты біз сантиметр күйі қалдырмай метрге айналдыратын болсақ, 1 метрімізде 100 сантиметр бар. Ол деген сөз біз өтірді 2 қадам жылжып 43 санынан кейін қоятын боламыз. Сонда жауабымыз 43,196 метрге тең болады екен. Екінші нұсқаның соңғы 4-ші есебі жер бетіндегі 280 км ара қашықтық картада 3,5 сантиметрге сәйкес келеді. Осы картадағы 0,176 дециметр кесіндіге жер бетіндегі неше километр ара қашықтық сәйкес келетіндігін анықтауымыз керек екен. Сонымен қатар масштабын тауып жазуымыз керек. Алдымен бұл жерде қараңыздар, өлшем бірліктерді сантиметрге айналдырып алайық. Міндетті түрде, өйткені масштабты біз тек қана сантиметрмен ғана есептейміз. Километрді сантиметрге айналдыру 280-нің артынан 5 нөлді тіркеп жазып қоюымыз керек деген сөз. Бұл жердегі сан бізде 28 миллионға тең болды. Дециметрде айналдырып қояйық. 0,176 дециметр дегеніміз 1 дециметріміз 10 сантиметрге тең. Демек, өтір 1 қадам артқа жылжиды 7,6 сантиметр. Картадағы мәні 3,5 сантиметрді бөледі екен біз. Жер бетіндегі ара қашықтығына, яғни 28 миллион деп жазамыз. Ал енді қысқартайық 3,5 пен, на жерде 28 деп қарастырып тұрайық. Қысқартатын болсақ,
3,5-тын орнында 1 деген сан, ал енді 28-тын орнында 8 қалады екен. Соңынан нөлдерін тіркеп жазып қоюды ұмытпаңыздар. Демек масштабы 8 миллионнан 1-ге тең екен. Ары қарай дәл осы картадағы осындай масштабтағы, яғни 8 миллионнан 1-ге тең масштабты тең деп қарастырамыз. 7,6 сантиметрге тең жердегі белгісіз арақашықтыққа. Оны x деп қояйық. Енді пропорция арқылы x тең болады екен 7,6-ны көбейтеміз 8 миллионға. Есептейтін болсақ, қараңыздар. Бізде мәні 608 76-ны 8-ге көбейттім және соңынан 5 нөлді тіркеп қоямын. Бұл бізде мәні сантиметрмен шыққан кездегі, оны міндетті түрде километрге айналдырып қояйық. Барынша ықшам түрде артынан 5 нөлді санап, оны 1 километр дейтін болсақ, бізде жауап 608 километр шығады екен. Бұл есебіміз де толықтай аяқталды. Ол дегеніміз екінші нұсқаның да 4 есебін толықтай қарастырып біттік дегеніміз. Барлық есептерді егжей-тегжейлі түсіндіруге тырыстым. Әлі де сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге жазыңыздар. Қайталау керек болған тақырыптарды міндетті түрде қарап шығып, бақылауға тиянақты дайындалып келейік. Барлықтарыңызға сәттілік!